Бүгін әрқайсымыз үшін маңызы зор айтулы күн. Салтанатты жиынымызды әрі қарай жалғастырсақ, осы айтулы күнге келген қонақтарымызға сый-сияпаттарымыз бар. Сол сыйымызды табыс етуге ардагер ұстазымыз Әлібеков Тоған ағамызды және де ақынның ұрпақтары атынан Нүсіпбекұлы Арабиді шақырайық. Мына жердегі іс-шара өзі уақытысы шұғыл болғандықтан қалған жақта жалғастырамыз. Енді мынау қазақта айтады ғой, өзімдің атым аталмай қалса ештеңке емес, атамның аты аталмай қалғанына қиналам деп. Сонда енді қазақтың бұрыннан келе жатқан салты мен үрім-бұтақтары біраз марапаттарды әкелген екен, шетпен, тағы басқаларды, соларды тарқатуға рұқсат етіңіздер. Ауылымыздың ақсақалы әрі Нүсіпбек ағаның інісі Төлен аға. Жаңағы Нүсіпбек ағамыздың жолдасы, әрі құрдасы Наманжан аға. Мынау бізге көршілес ауыл, сол ауылдың енді Сұңқар Дардамтыда ақсақалдар бар шығар, бірақ арамызда жүрген ақсақалымыз Жұмабек аға. Жаңағыда сөйлеген баспагер ағамыз Жұмабай аға. Ауылының ақсақалы Асан аға. Асан Гәрия. Кім келді? Отбасынан кім келді? Батбаев Асан аға. Онда табыстайды. Мынау көрші ауылдан Шәкәлардың атынан жаңа сөйледі ғой біздің жеңгеміз. Тұрсын аға. Бас болып отырған бұл мекеменің басшысы Ербол мырза. Осы мынау өзіміз бәдіп отырған мекемені салдыруға ерең күш жұмсаған кешегі өткен еріміз, батырымыз Қасен Қарағанның ұрпағы Тұрсынғалиға қосамын. Нүсіпбек ағамен бірге жүрген баласы, қарабаланың ұрпағы Қанат.
Жұмабай менің досым, бірге оқыған досым, Төлен ағамыз болды. Мен кәдімгі Мұсапбек, мен Мұсапбектің үлкен ол Мұсапбектің бір ауыз өзіміздің керемізді туралы айта кетейін. Жаңағы біздің атамыз Сылдырмақ көші биі болды. Ашаршылық кезінде ел бастап үй бойдағы ашқанмай іле жаққа алып барып, сол ашықтан біздің осы шағын адамға аман қалған. Ойшының тағдырдың жазуына бармағалы көп болыпты ауылыма, мұрсат бермей сағыныш сезіміне жағдайда қой рекетпен жетегіне. Жылдар өте кей нәрсе ұмытылар, кейбір нәрсе жадында меңдалар. Туған жерде жырақта жүріп қалсаң, есқада тұрып тұрған сезімдер бар. Сол сезімдер дүркін қоятын жетеледі. Енді міне алдында елінің бар өмірі, лайласа тұнығын елдің жердің бас көтеріп шынайы сезімдер. Ал ауылының адамдарын сауатында баламай, ізгі жандар және кереғардар әр жерде атқар. Адамзаттың сапаға кердер, ойымызда болса елеулі, бастықтырған елдің үйренісінің әзірге әлі кетпегені. Қазақты өз жерінің кесеткен, бөлі жармай, еліміздің бар өмірін жанымызға жадын еткен қазақтың адамзатқа екен. Мен тағдырынан көп туралы өлең оқып келген, мен уақыт жоқ. Бірақ өзім сөйлеу арқылы айласып келе жатқан жағыма қарай бір өлең оқып берейін. Тәуелсіз шаңырағымызды көтергенде ширек ғасыр өтіпті тойлап жатыр. Жеттік те ойдағыдай нәтижеге алдыда бір белгісіз жолдар жатыр. Тойлап жатыр, кімнен ойлап жатыр. Езілген еңсемізді көтергенде баураған үміт сезім қайтатасыз. Бас шығарып бір жағадан бір жеңмен қол кіріспекші мақсат үді қайда қалған. Сен беріп түскеніміз үдамдан жүр. Ант беріп қатын басшыға хандарымыз етімен өздерінің еліне тартысты кірттар. Өздері біріксе ғой хандарымыз ел үшін болар еді сұқтарлық. Ойланбаған тағдырын елдің жердің билік тағы соншама қымбат едің. Өздесі бақталасың, құл болуға өзгеге болған әдір. Сол хандардың ұрпақтары қайда қазір. Қорлықтың небір түрін өткенбіз, я ол кезде өткеніміз, өткен ұстаз, дұрыстап сабақасмай, алдағы сұлақтан қайтып өткеніміз. Кемшілікті іздемей өзге жақтан, іздей түп-түпкінен ақсап жатқан, ең әуелі керегі, ниеттің түзулігі, сонан соң мақсат күнде дұрыстығы. Біліктілік сонан соң алар кезде, мақсатқа жеткізетін амал керек. Иманың ниетіңе болса тірек, еркішіге ниетіңді қалып жүрмек. Қала мейлі қалама рет осы, рет танымақтық істің басы, жақсылықтың нышан емес, біле тұра бұрақтарса, еркін емес сын нәмсінен басын қойса. Ой, рахмет. Рахмет. Келесі біздің әкеміздің інісіне Тоқан аға берсек. Келешекпен жаңағы өлең оқыған Асқар мырзаға. Қалғаданның жолы. Ендігі сипат жаңағы осы мектепті ұзақ жылдар басқарған
және ағамызға осы мектептің атын беруге ықпал еткен дана қарындас.Üşbek ағаға бүкіл ұмыртаға бірақ оның үлкені Дәжен аға сізге бұтақа. Үшбек ағаның қарындастарының бірі Науатхан тәйбе сізге. Алыстан келіп менің өз құдағиым бар. Роза құдағи, келіңіз. Құрметті қалайық, құрметті мектеп ұжымы, мына жаңа ғана айттық қой, бюстті орнатқаннан кейін келешектегі үлкен бір жұмыс ол бұл кісінің жаңағы мұражайын жасау. Соның бастамасы ретінде балалар атынан, бізде балалар қоры деген қорымыз бар, кішкентай ғана. Сол қор атынан және өзінің атынан мына бастамасы 200 мың теңге. Директор мырза. Мектеп оқитын бір 11 бала бар екен, сол балаларға бір сыйымыз бар. Өнерпаздар жарысып сан салады, жиын десе, той десе ән салады. Салтанатты жиынның құрметіне әуелеген әсеммен жолданады. Мектебіміздің дене шынықтыру пәнінің мұғалімі Асырандин қаламгердің орындауында ән қабыл алыңыздар. How
бауырлар, құрметті қонақтар, құда-құдағыларым, мына бүгінгі Алла беріп жатыр, үлкен қуаныш болып жатыр. Әкеміздің мүсін орнатылып жатыр бүгін. Мектепте есім бергізген, жаңағы мына мүсінді қойдырып жатқан Бағақан ағамыздан бастап, мына жақта Нұрлан Оразалин ағамыз бар. Мына жерде Төлен ағамыз, Тоқан ағамыз, Кәрібай ағамыз бар. Тағы басқа ағалар бар. Мына мектептің ұжымына алғыс білдіреміз. Ауыл тұрғындарына, сіздерге барлықтарыңызға рахмет. Ауыл әкіміне рахмет. Барлықтарыңызға рахмет. Аудан басшылығына рахмет. Мына мүсінді жасап, інілерімізге рахмет. Ерік пен Бақтияр Жұмабай ағамызға рахмет. Жаңа кітаптарды кітапханаға беріп, осы сіздің идеясы ғой, мына мүсінді осында жасап қондырайық деген. Сізге рахмет. Ар жақта Құсайын ағамыз бар. Несін тұғырын сол кісі жасатқан. Мына жерде Сері ағамыз бар, Сері ағамыз. Жаңағы Қуаныш ағамыз үлес қосқан. Қанат ағамыз, Қайрат ағамыз. Әкеміздің әулеті дән риза. Сіздерге барлықтарыңызға рахмет. Алғыс айтамыз. Алла разы болсын, Алла береке берсін, осылай тойға той ұлас берсін. Рахмет сіздерге. Ендеше құрметті қонақтар, талантты ақын, КСРО және Қазақстан Республикасы Жазушылар одағының мүшесі, оқу ағарту ісінің үздігі, еңбек ардагері, Іле ауданының құрметті азаматы, 15 шақты кітаптың авторы Нүсіпбек Исаметов атамыздың мектеп ғимаратына қойылған мүсіннің салтанатты түрде лентасын қиюға Кетпен ауылдық округінің әкімі Шаймұхаев Берік Наманжанұлын, ауылымыздың ақсақалдар алқасының төрағасы Оспанбаев Төлен атамызды, ардагер ұстаз, ауданымыздың құрметті азаматы Әлібеков Туған ағамызды шақырамыз.